көмір мен мұнайды жағып жатырмыз ғо, электр қуатын пайдалану үшін. Соны жою. Екіншіден, 1 килограмм уран. Уран деп неге айтып отырмыз? Өйткені атом электростанциясын пайдалану үшін, оны қызметін арттыру үшін, біз уранды пайдаланамыз. 1 килограмм уран 100 тонна көмірге және 60 тонна мұнайға тең энергия жағады екен. Көрдіңіздер ме, қандай үнемділік болады? Үшінші, қоршаған ортаны қорғауға қосатын үлесі айтарлықтай. Енді ол біз көмір жаққанда, елмаса мұнай жаққанда қандай түтінді демалатынымыз, экология қалай бүлінетіні бәрімізге ол белгілі.